Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 886-чы эсебин чыгарайык. Бизге теңсиздиктердин касиетин пайдаланып, мына жерде бир теңсиздик берилген экен. Осы теңсиздиктин эки жак бөлүгүнө де 7 санын, 4 санын, минус 3 санын, минус 2а санын кошканда чыгатын туура теңсиздикти жазыңдар деди. Ал эми чыгарабыз. 886-ды биринчи эсеп. Берилген теңсиздикти алдымен жазайык. 3 адан азайтамыз 5-ді, 2 адан азайтамыз 1-ді. Біз бұл теңсіздікті кішкене ақшамдап алайық. Ол үшін а айнымалысы бар. Белгісіз мүшелерді теңсіздіктің бір жағына, сандарды теңсіздіктің келесі жағына жинақтаймыз. 3а, 2а-ны теңсіздіктің келесі жағына шығаратын болса, минус 2а болады. Минус 5-ді теңсіздіктің келесі жағына шығаратын болса, плюс 5, азайтамыз 1-ді. 3 адан 2-ны азайтсам а болады, 5-тен 1-ді азайтсам 4. Енді осы теңсіздіктің екі жағына да біз алдымен 7 санын қосаймыз. А-ға қосамыз 7-ні, 4-ке қосамыз 7-ні. А-ға қосамыз 7-ні, 4-ке 7-ні қоссам 11. А-ны табатын болсақ 11-ден 7-ні азайтамыз. А 4-тен кіші. Осылай табамыз. Келесіде біз теңсіздікті ықшамдап алған кезде а 4-тен кіші деп мына жерде шыққан енді мына жерде. Енді осыған біз нешені қосып береміз? 4а-ны қосып береміз. А-ға қосамыз 4а-ны, 4-ке қосамыз 4а-ны. А-ға 4а-ны қосатын болсам 5а. Мына жердегі 4а-ны теңсіздіктің келесі жағына шығаратын болсам минус 4а болады және де 4. 5а-дан 4а-ны азайтсам а 4-тен кіші. Осылай шығарамыз. Келесіде біздің берілген теңдікті кішкене ақшамдап алған кезде осындай теңдік шыққан болатын. Соны жазамыз алдымен. Амыз 4-тен кіші деген теңдік шықты. Енді осының екі жағына да біз минус 3-ті қосады екеміз. А қосылған минус 3. 4 қосылған минус 3. А, мына жердегі таңбаны анықтайтын болсақ, плюс пен минус бізге минусты береді. 4. Мына жердегі таңбаны анықтайтын болсақ, плюс пен минус бізге минусты береді. А-дан азайтамыз 3-ті, 4-тен 3-ті азайтсам 1. А, 1. Минус 3 теңдіктің келесі жағына шыққан кезде плюс 3 болады. А-ның мәні 1-ге 3-ті қосып 4. Осымен бітті. Ал біздің алғашқы берілген теңсіздікті ықшамдаған кезде бізде а 4-тен кіші деп мына жерде шыққан. Енді осының біз екі жақ бөлігіне де минус 2а-ны қосамыз. А-ға қосамыз минус 2а-ны және де 4-ке қосамыз минус 2а-ны. А мына жердің таңбасын анықтайтын болсақ плюс пен минус бізге минусты береді. 4 плюс пен минус бізге минусты береді. Минус 2а. Мына жердегі минус 2а-ны теңсіздіктің келесі жағына шығаратын болсам, плюс 2а болады. 4. Мына жерде бір а қалып кетіпті. Енді есептейік. Минус 2а, плюс 2а. Екеуі бір-біріне қарама-қарсы болғандықтан жойылып 0 болады. Сонда бізде тек қана қалады а 4-тен кіші деген. Осымен біздің бірінші есебіміз бітті. Енді екіншісін шығарайық. Бізге мынандай теңсіздік беріліпті. Осы теңсіздіктің екі жақ бөлігіне 5 санына, 2-ден 1 санына, минус 4-ке 1 санына көбейткенде шығатын тура теңсіздікті жазыңдар деді. Алдымен берілген теңсіздігімізді жазайық. 3.2m азайтамыз 2.4, 5.6m азайтамыз 1.6. Алдымен кішкене ықшамдап аламыз. Теңсіздіктің бір жағына m айнымалысы бар белгісіз мүшелерді жинақтайық. 3.2m, 5.6m теңдіктің келесі жағына шыққан кезде минус 5.6m болады. Минус 2.4 теңдіктің келесі жағына шыққан кезде плюс 2.4 болады. Азайтамыз 1.6. Енді біз 3.2-ден 5.6m-ді азайтатын болсақ минус 2.4m. 2.4-тен 1.6-ны азайтатын болсақ 0.8 болады. Біз бұны 10-мен көбейтсек болады. Мыналар ондық бөлшектер ғой.
2.4, 0.8 деген ондук бөлчөктөр. Биз буларды бүтүн санга айландыруу үчүн теңдиктин эки жанында да 10 менен көбөйтүп алайык. Сонда биздин эсебибиз -24 кийим жана де 8. Биз будан эмди табатын болсак 8-ди -24-ке бөлөмүз, 8-ди -24-ке бөлөмүз. Минус санга бөлүп тургандыктан биздин мына жердеги белги булай карай керисинче өзгөрөт. 2-ді жұпсан болғандықтан біз 8-ге қысқартып жіберейік. 8-ге қысқармайды, 4-ке қысқартсақ болады. 8-ді 4-ке қысқартсам 2 қалады. 24-ті 4-ке қысқартсам 6. Бұл екеуін тағы да біз 2-ге қысқартсақ болады екен. 2-ні 2-ге қысқартсам 1, минус 6-ні 2-ге қысқартсам 3. Берілген теңсіздігімізді біз ықшамдап алдық. Ықшамдаған кезде біздегі мынандай сан шықты. М минус 3-тен 1-ден үлкен деген. Енді осыны біз екі жанында 5-пен көбейтеміз. М-ді 5-пен көбейтсем 5М болады. Минус 3-те 1-ді көбейтеміз 5-пен. 5М минус 1-мен 5-ті көбейтсем 5 бөлу 3. Бұл теңдеуден емді табу үшін минус 3-те 5-ті бөлеміз 5-ке. Е минус 3-те 5 бөлу амалын орындаған кезде көбейту болады да 5-іміз 5-тен 1 болады. Е минусын жазамыз 5-пен 5 қысқарады, сол кезде минус 3-тен 1 болады. Осымен біздің екінші есебіміздің бірінші саны бітті. Келесіде біз теңдігімізді ықшамдаған кезде осындай сан шыққан, иә. Енді осының біз екі жағында 2-ден 1-мен көбейтеді екенбіз. 2-ден 1-ден болады, минус 3-ден 1-ді 2-ден 1-мен көбейтем. Е минус 3-ден 1-ді 2-ден 1-мен көбейтетін болсам 6-дан 1 болады. 2-ден 1 теңдіктің келесі жағына бөлу болады. 2-ден 1-ні осылай жазамыз. Бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз. Екінші бөлшекті көбейту болдырып, алма мен бөлімінің орнын ауыстырамыз. Е, екеуінде 2-ге қысқартам, 2-ні 2-ге қысқартсам 1, 6-ны 2-ге қысқартсам 3. Минусын жазамыз, 3-тен 1 болады. Біз алғашқы берілген теңсіздікті ықшамдаған кезде бізде мынандай сан шыққан. Еміміз минус 3-тен 1 деген, е. Енді біз осының екі жақ бөлігінде минус 4-ке 1-мен көбейтеді екенбіз. Минус 4-те 1 ем. Минус 3-те 1 көбейту. Минус 4-те 1. Минус 4-те 1 ем. Ал мына жанда 2-де минус сандар болғандықтан, минус пен минусты көбейту плюс болады. 3 пен 4-ті көбейту 12, 1. Мына осылай шығады. Емді табатын болсақ, 12-де 1-ді бөлеміз. Минус 4-тен 1-ге. Біз минус санға бөліп тұрғандықтан мына жердегі таңбамыз бұлай керісінше өзгереді. Осыны жақсылап қараңыздар. Ем 12-де 1 бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз. Осылай екінші бөлшекті көбейту болдырып, бөлімі мен алманың орнын ауыстырып жазамыз. Біз 12 мен 4-ті 4-ке қысқартсақ болады. 4-ті 4-ке қысқартсам 1, 12-ні 4-ке қысқартсам 3. Сонда біздің есебіміздің жауабы. Емімиз минус 3-тен 1-ден кіші. Осындай сан шықты.